Қазақстан халқы ассамблеясы бірлік пен татулықтың негізі ұйымның құрылғанына биыл 20 жыл. Осы уақыт аралығында облысымыздағы этно-мәдени қоғамдық бірлестіктер біршама жемісті жұмыстар атқарды. Жасаған еңбектерін бағалап, арнайы алғыс білдіру үшін облыс әкімі Архимед Мұхамбетов бүгін бірлестік төрағаларының басын қосты. Осыдан 20 жыл бұрын 1995 жылдың 1 наурызында қоғамда бейбітшілік пен келісім сақтауға арналған бірегей институт Қазақстан халқы ассамблеясы құру туралы жарлыққа қол қойылды. Осы жылдар арасында 20 жыл ішінде нағыз жалпы халықтық азаматтық саяси мүдделерін жоғары тұрған ұйым ретінде танылды және бүгінгі үлкен конституциялық мәртебеге ие болып отыр. Өңірімізде қазір 19 бірлестік жұмыс істейді. Олар 90-ға жуық этнос өкілдерінің мүддесін қорғайды. Қазақстан халқының бірлігі күні қарсаңында облыс әкімі дәстүр бойынша қоғамдық бірлестіктер басшыларын 50 мың теңге көлеміндегі грантпен марапаттады. Этно-мәдени бірлестіктер бір шаңырақтың астында тату-тәтті жұмыс істеп жатыр. Әр ұлт өкілінің өз тілі мен мәдениетін дәстүрін дамытуға еш кедергі жоқ. Қазақстан халқы ассамблеясының 22-ші сессиясы қарсаңында өткен кездесуде қоғамдық бірлестік басшылары мен өкілдері де өз ризашылықтарын білдірді. Мне очень приятно, что предоставилась такая возможность. Облыс әкімі алдында сөз сөйлеу мен үшін үлкен мәртебе. Мен Қазақстан халқы ассамблеясының өміріне белсенді араласпасам, мұндай мүмкіндікке ие болмас едім. Бірлік пен келісім жарасқан шаңыраққа мүше бола отырып, өзіме жаңа дүниелер аштым. Елімізде Қазақстан халқы ассамблеясының 22-ші сессиясы бейсенбіде өтеді. Этномәдени бірлестіктер төрағалары мен өкілдерінен құралған делегация Астана қаласына 21 сәуірде аттанбақшы. Әсел Салимова, Сергей Калашников, Тәулік.